Сейчас мы будем обзванивать. Продолжаем обзвон терминаторов. Только сейчас будет на казахском. Казахша сөйлейк. Потом, достар. Алло, Маржан. Сәлем, қалым қалай. Алло, Маржан. Естіліп тұр ма? Алло. Я. Бұл Айнур ғой, Насырова, Арифлейм компаниясына. Я. Қалым қалай. Жазбай кеттің ғой, чөтті чатқа да шықпадым. Анда жаздым ғой, бір рет оқыдың ба? Нені? Не деп жаздым, что-то мен сообщение алмадым сенен. Мен қазір заказ берсем, неше мың ба заказ берген болатын да. Сана неге аксоидтер бар ғой, мажанамның берген мен тіркеліп тұр екен ғой. Кім тіркеліп тұр? Мен тіркеліп тұр екен ғой да, соның әлі. Аха. Иә. Кеше де бір сот интернеттен неден жұмыстар деп айтты, сосын қарасам тоже аксоид болып шыққан ғой. Сен басқа компания, басқа командаға кетіп қалайын дедің еще, да? Жоқ, мен оны арқылайын екенін білген жоқпын. Маған екі сағатыңызды бөлесіз, мына деп. Аха, түсінікті. Сол екі сағатыңды енді осы жұмысқа бөліп істемейсің ба? Маржан қара, мен саған звондап тұрған себебім, сенің тіркелген күннен бастап уже 4 каталог. Міне қазір 4-ші каталог жүріп жатыр. Компанияда бір шарт бар. Егер жаңадан келген консультанттар тіркелген күннен бастап 4 каталогтың ішінде заказ жасамаса, онда номерлар жойылады. Егер сен осы каталогтың аяғына дейін заказыңды жасамасаң, онда номерің жойылып кетеді. Бірақ та қара, сен өткен каталогтың нәтижесі бойынша 6%-ке шықтың. Сенің командаңда уже 70-тен адам астам адам бар. Сенің командаңда 70 адам қыздар жұмыс істеп жатыр. Ол, әрине, мен ғана емес тіркегене, біз мен айтып едім, е, бірін астының бірін тіркеп отырамыз, солай в глубину дейді, регистрация в глубину дейді. Сен өзің адамды шақырмасаң да, өзің жұмыс істемесең де, сен бәрібірде өсіп отырсың, команданың арқасында өсіп отырсың. Қазір командада 70 адам бар. Сол 6% деңгейге шықтым, е, лестница успеха бойынша 6%-ке шықтым. Енді осы каталогтың ішінде заказ жасамасаң, онда номерің жойылып кетеді. Терминация дейді, терминацияға кетеді. Сол номеріңді сақтап қалу үшін өзің активационный заказ жасауың керек. Активационный заказың кез келген сумаға жасауға болады. Бірақ та қазір бізде компанияда акциялар жүріп жатыр. Бүгін міне акция басталды. Летняя жара деген акция. Бұл жерде сумкалар әдемі-әдемі, керемет эксклюзивті сумкалар, клатчтар, кошелектар, одан кейін чемодандар бар. Оларды каталогта таппайсың, олар тек қана осы компанияның консультанттарына ғана арналған. Соны егер 25 бабонсқа заказ жасасаң, сен уже сол нелерден, сумкалар, клатчтардан уже заказ беріп алуыңа болады. Одан кейін еще «Лето со вкусом» деген акция бар. Бұл жерде ыдыстар. Ана өткен каталогта заказ жасасаң, уже осы каталогта стақандардың наборын алушы едің. Бірақ та уже ол өтіп кетті, я стақандарды аламайсың. Енді осы каталогта заказ жасасаң, онда келесі каталогта салатын салар келеді. Үш штук наборында үш штук салатын салар. Пластикта жасыл сырты іші ақ. Біздің Арифлеймнің логотипіне сәйкес жасалған. Соны алыласын, егер қазір екеміз отырып заказды жасылсақ, 25 балл бонусқа, хотя бы 25 балл бонусқа, сен номеріңді активировать етесің, сенің номерің сенің атынан бір жылға сақталып отырады. Мұны қара, 4 каталогтың ішінде, 4 каталогымыз ол 2 ай, 2 айдың ішінде сенің командаңда уже 70 адам. Енді бір жылдың ішінде қалай командан өседі, я командан өседі, қанша адам келеді, сен өзің қазір 6% деп осам, бір жылдың ішінде как минимум директорға шығасың. Директордың зарплатасы бізде 120 мыңнан 150 мыңға дейін. Одан кейін оның 1000 доллар несі премиясы бар, я соның кейін автопрограммасы бар. Соның бәрін жоғалтпас үшін қазір саған міндетті түрде активационный заказ жасап қою керек. Одан кейін уже жұмысқа кірісу керек.
Мен мен ол операцияның заказы неше мың теңге? 25. А, любой, да? Любой суммаға. Ал, егер де акциямен не алам десен, жаңағы заттарды алам десен, акционный, я подаркаларын алам десен, онда 25 балл бонус. 25 балл бонус бір, где-то 5000 аралығында болады. 5000 солай болады. А... Не істейміз? Қандай шешім қабылдайсыз? Мен деп отырмын, ана зат интернетім жоқ. Я жок менде WhatsApp-та сол номер, бурунгу номер. Просто телефон баскан. Мен аны көрмөдүм го сен жазганды. Жаз көрсөм жооп берүш едим. Я онда сетейк, я сен интернет салғаннан кейін маған жаз. Менде просто командамда 100-ден астам адам бар, я. Мен оны кім қайда отыр, не жазып отыр, не істеп отыр, оны білмеймін ғой. Егер жазбасаң, өзің чатта жазбасаң, өзің маған жазбасаң, онда ол сөйтіп ұмытылып кетуші едің. Командамда я 70 адамды құржай бостан-бостыққа жоғалтып алушы едім. Сондықтан да өзің маған звондап тұр, звондап тұрмасаң, жазып тұр, я. Әйтеуір байланыста болсаңшы, байланыста болсаң, уже жұмыс жасап, уже ары қарай көтеріле бересің ғой. Содан кейін табысыңды да тауып отырасың. Түсінбедім қалай? Иә, 25 балл бонусқа жасасаң, уже сыйлықтарыңды аласың. Егер де қара, кез келген суммаға заказ жасасаң, мысалыға айтайық, иә, мысалға қазір сен бір сабынды заказ бересің, иә, сабынды заказ берсең де ол да активационный заказ болып есептеледі. Бірақ та қара, сабынның бағасы мысалға 220 теңге қазір, иә, 220 теңгеге жаңағы сабыныңды бердің, ол саған жеткенше оның несі бар, жолының ақысы бар, иә, жол ақысы бар, одан кейін сенің регистрационный плата дейді, 200 теңге регистрационный платаң бар. А, вообще ол 770 теңге, бірақ та қазір акция бойынша 200 теңге. Сол 200 теңге жаңағы нең бар, регистрационный плата, содан кейін жол ақысы бар, 500-600 теңге. Сондықтан біз айтамыз, 25 балл бонусқа заказ жасасаң, сол саған тиімдірек болады деп. Притом еще қазір сен саған ол подаркалар жүре бастайды. Онда қара, лестница успеха деген бар, иә, соның бірінші сатысы ол 3%, 6% ол екінші сатысы, одан кейін 9%, директорге дейін 7 саты бар ғой, 7 саты бар. Қазір сен екінші сатысындасың. Сен өзің жұмысқа кіріссең, тезірек көтерілесің ғой. Бұл сен кіріспей жатып, уже ештеңке жасамай жатып, екінші сатыға көтерілдің. Иә, егер де қазір жұмысқа кірісіп өзің команданың арқасында, біз өткен командамен қосылып жұмыс жасаймыз. Онда Маржан, былай десайық, интернет қосып ал, иә, интернет қосып ал, соның маған жаз, екеміз бірге заказымды оформлять етіп, активацияны жасап, соны жұмысқа кірісейік. Жарай ма? Иә. Жарайды, онда күтем сенен. СМС. Аха, давай.